Сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен Whoopie Pie тортын жасаймыз. Мінекей осылай үлкенірек етіп, төрт бұрышты етіп жасағыңыз келсе, осы рецепт бойынша жасасаңыз әбден болады. Ең алдымен шоколад пен сары майды су моншасын ертіп аласыз, немесе астын жай отта ертіп алсаңыз болады. 4 жұмыртқа мен шекерді ақ көбік шыққанша миксерлейміз. Әдемілеп миксерлейміз біркелкі болғанша. Одан кейін міне көріп тұрсыздар, ақ көпіршіген массаға мына шоколад пен сары майды әкеп қостық. Мінекей екеуін тағы да араластырдық. Содан кейін ұнымызға қопсытқыш какаомызды қосып дайын тұрады. Әкеліп оны да қосамыз. Міне осындай әдемі еріген шоколад тәрізді сұйық қамыр пайда болады. Міне көріп тұрсыздар, видеода бір келкі әдемі пайда болды қамыр. Міне осындай қағаздарымызға бөліп аламыз. Мінекей дайын болды, пісті. Әп-әдемі, асты жұмсақ, өзі де жұмсақ қамыр пайда болды. Мінекей асты да алынып тұр. Енді кремге көшеміз. Сливкимен осы сливкиді алдым. Одан кейін творожный